Assalomu alaykum, Atıva telekanalining aziz ixlosmandlari, qadrdon tomoshabinlar. Mineki azizler, osu vaqtqa deyin elimizdagi tanılmagan talantlarni elge tanıstırıp yatırgan, tanılmagan talant iyesi körsetuwining de navbetdagi sanını da baslap aldık. Osu vaqtqa deyin bizlerdin körsetuwimizde şairler de boldı, qosqışlar da boldı, sazendeler de boldı, suretçiler de, ulum aytqanda eliklevşi, yani aktyorlar da, aktrisalar da bärde qatnasıp atıptı. Bugün de solar qatarı özünün qıl qalemi menen bizlerdin nazerimizge tüsüp atırgan ajayip jas qarındasımız Elgiza Kayıpnazarova mimanda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Qaralpaq halkı ATV kanalının ixlosmandlari. Qalaysız? Jaqsı keldiniz be? Jaqsı. Endi elestirmeysiz televideniyege birden şıkıp ketuwdiñ özide ansat emes, sel aldıraşılıklar bolup atıptı. Birinci sol, mağan birinci sol payda bolğan soro, mendegi payda bolğan soro Elgiza degen. Ат кайдан Илгиза. Илгиза деген маған азыр осы көрсетуді түсірместен алып 3-4 мәрте айтты Илгиза деп айтамын. Бірақ сонда да бәрі бірінші мәрте естігеннен кейін қате айтып қойып отырмын. Илгиза деген аттың мәнісі қандай? Мәнісі ел қызы. Ел қызы. Ел қызы. Илгиза ел қызы. А, бұл негізінде басқа тілдерден. Ауа, қырғыз тілінен. Қырғыз? Ауа, ел қызы. Mansinde ama. Ava ava endi. Yel seyahat etuşu, yel aralaushu degen mansinde. Ava, yeldin qızı dep. Negizinde bu bizlerin Qaraqalpaqta barat emes, biraq qırğızlar da bar. Qırğızlarga qanday jaqınçılığınız bar? Qırğızlarga jaqınçılığım joq. Blanşa tek sestram qoygan, özümniñ ajapam qoygan, Nargiza degen. Özünün atına ne qılıp maslastırıp Elgiza dep qoygan. Nargiza, Elgiza. Uyğastırıp. Ava, uyğastırıp. Demek, özlerinizin atınızı uyğastırıp at koyuğunuz gelse, konsum memleketlerden alıp tırıqa boladı eken atlardı. Bugün sol arası özüm birinci mörde estikendinden kiyin, soğan kızıgı batırganım. Şimdi bu önerge, художник деп айтамыз ба? Суретші Қарақалпақша аударғанда қалай болады? Суретші бола ма? Суретшілік өнеріне? Суретшілік. Суретшілік өнеріне? Көркем өнер. Аха, қашаннан бастап қызығып бастадыңыз? Өзім кітайымнан бастап қызығамын, үшінші класымнан бастап. Бұрыннан сол анандай нелер, мұғалімдер сабақлық нелер береді ғой, суретлер, тапсырмалар, соларды бес бағасына оқып, әмесін ең жақсысын алып. Бірақ бара-бара не ата-анам айтты, былайша қызығушылықша деп қойды. Содан кейін уже мектеп бітіргеннен кейін кім боласаң дегенде, мен либас бойынша, либас сызғым келетін еді, көбінесе дизайн бойынша. Сөйтіп сол бойынша кеттім, ол менен лицейге тапсырдым. Лицейде физика, математикаға, сонда да физикаға кетер деп не қып еді, ол менен бәрібір сол неге қызығып кеттім. Қызығушылығыңыз бәрібір тарта берді өнерге деген. Сөйтіп лицейде оқып жүріп, жасылар орайы ашылды. Жасылар орайында сол дизайн бойынша, суретшілік бойынша не бар еді? Бөлім бар еді. Соған қатынадым. Ол жерде бірінші ұстазым Қожамұрат Қазақбайға, одан кейін Байрамбай Нұрымбетов. Солар үйретті, со мен олма қызығып кеттім. Со 3 жыл дауамында таярландым былайынша. Еледе ол қызығушылығым көріп, ата-анам еледе қатынаттырғысы келді. Оқуға, жоғары оқуына тапсырттырғысы келді. Сөйтіп, кейін ала іздестірдік былайынша репетитор дегендей. Сөйтіп, Айнура Сәпекеева деген ұстазларым болды. Көпшілік кейін ала Ташкентке таярлыққа бардым бір ай. Ташкенттің өзінде? Ташкенттің өзінде, Камалтын Бекзат институтының өзінде. Сол жердегі мұғалімге бардым. Рустам Ака деген. Оған бір ай қатынадым, сөйтіп оқуға тапсырдым. Оқуда бірақ үмітім келмеді. Ол жақта үмітіңіз келмеді, сөйтіп бәрібір? Бәрібір үш жаққа тапсырдым университетке. Қазір Қарақалпақ мемлекеттік университетінің педагогында. Көркем өнер факультеті, Рең сурет. Жөнелсінде. Демек, оларға да репетитор болады екен де. Біз репетитор деп айтылғанда, сол математика, физика, құласы сондай пәндерді есте береді екен біз. Бірақ болды, суретшілікте бұл пән болып өтілді мектепте. Дегенменен бұл бөлек көрген өнер деп айтылады. Яғни біздер 2007 жылы бастауыш класстан өтіп жоғары класқа қарай өткен уақытымызда бұлар біздердің ұстаздарымыздың қолына келген екен. Демек, ол уақытлары біз район көлемінде де сондай жарыстар болатұғын еді. Бірақ біз көрмейді екенбіз ол жерлерде. Ол кезде қатты соған ұялатын едім. Неге? Рас. Ұялатын өнеріміз? Өзім класымда бір бала болатын еді, сол қатынаса беретін еді. Оған салыстырмалы мен өзімді не көретін едім, онша салмайтынмын. Ол жігіттің аты кім?
Turdi Muhammed. Turdi Muhammed. No, Pedebayev. Aha. Ol jigit hazırgı vaqtta qanday? Hazırgı vaqtta o qoyıp ketti suretti. Basqa jurnalistke ketip qaldı o. Басқа жөнелісе кетіп қалды. Сол біздердің менің өзім жеке өмірімде де көрген сондай инсанлардың арасында құласып, мен сол қосық жазып басладым деген уақытта мектеп уақытлары сол менен жүдә күшті жазатын сондай достарымыз бар еді. Қосықлары әр түрлі газеталарға шығып, мақалалары шығып сөйтіп жүрген достарымыз бар еді. Қазір әйне олар да ол қосық жазу шайырлық өнерін қойып, ұлымы басқа тарауға кетіп қалған. Сол үшін кішкентай балаларыңыз бар болса, оларға да жақсылап оқытып қойсаңыз болады. Балам, сен күшлісің, келе келешекте сенен жүде үлкен инсан шығады деп сендер қойсаңыз болады. Бүгін мінекей сол уақытта өзім онша сіз алмаймын деп отырған инсан осы теле экранда сіздермен сөйлесіп отырды. Енді бұл суретшілік өнерінің негізі бөлімдерге бөлінеді ғой шығар бұлда, иә? Ауа, бөлінеді суретшілікте. Қандай? Әртүрлі кино жөнелісінде, мультфильм, или біздерге живопись дейді, бұл не, сурет, портрет көбінесе сондай нелер сылар, табиат, қойны. Ұлыма сурет сызып білген адам негізінде әр нәрсені сызып кете бермей ме негізінде? Я ол тек бір бағдарменен кете ме, табиат сызу, я бірде адамның суретін сызу, я бірде басқа нәрсе болып, сөйт-сөйт бөлініп кете ме ол? Яқ, художник мысалы бірақ Хамизат сіз білу керек қой. Бірақ көбінесе кино жөнелісінде оқығалар жандай не кинодағы сахналастырылған затларды қойып бере алады да. Солар сізді көбінесе. Мысалы, мультфильмдерде мультфильмдегі бұрынғы мультфильмдер бар еді ғой. Былай не етіп қағаз жасылған солар көбінесе. Біздерде ал жандай көбінесе живой зат, табиат қойны, станковый живопись қой негізі. Енді біз термилерін бірінші мәрте естіп отқаннан кейін онша білмейміз. Бұл өзі сол келген меймандарға сондай сұрауым бар. Мысалы, шайыр болса, шайыр не үшін елге керек, не пайдасын тигізеді деген сондай сұраулар болады. Сол маған да, яғни сізге де сол сұрауды берейін, суретші не үшін керек? Яғни, ұлымалы халықтың түсінігі менен художник деп айтылады. Қарапайым тілде суретші. Не үшін керек? Суретші не үшін керек? Сурет не үшін керек? Мысалы, қазір сіз табиатқа шығып қарасаңыз, солайынша көресіз да, жасыл, теректі жасыл-жасыл етіп көресіз да, біздердің көзқарасымыз басқаша болады да. Айтады ғой, художниктің бәрібір не өзінің көзқарасы болады деп. Сол затларды сіздерге жеткеріп беру үшін де, табиаттың қандай гөзалдығын сіздерге суретлеп түсіріп көрсету үшін де халыққа. Гөзалдықтарды адамның мысалы. Дұрыс. Біздер көрмеген көзалықтарды әлбетте бұлар жақсы біледі, жақсы көреді. Сіздер үшін негізі әр атқан адамыңыз көзалық шығар, иә? Негізінде әтуарменен қараса, негізі арасында да сұлу жерлер көп. Сол мені ойландыратын алдынлары, яғни алдын осы техника деген онша рауажыланбаған дәуірлерде осы суретшілік өнері қатты рауажыланған, яғни сол сурет салу, суретшіге деген, художникке деген талап жүді күшілі болған. Ал қазіргі уақытта сіздердің, яғни сіздердің өнеріңіздің орнын сол фотокамералары еліп отырды. Алылары сондай қағазға осы қалеммен сондай өзінің аспапларымен сызып, сөйтіп тірілей осылай қып береді оны. Ал қазіргі уақытта талап қандай? Художникке деген? Қазір арасын айтқанда біздердің еліміздің онша емес. Кем ұшырайды. Бірақ қазір уже рауажланып кеткен заманда художникқа талап күшті болып отырды. Астан-астан халық үйреніп отырды. Бұрылары үйлерінде сондай художниктердің сызған суреттері тұратын еді ғой. Қазір мен сондай болып басталып отырды да. Соған қарап менше рауажланып кетеді деп ойлаймын. Не үшін сол? Біздерде деп сөйтіп көп айтылады. Не үшін біздерде ол нәрсеге қызығушылық қатты күшті емес екен? Яғни қазір сырт елдерге қарасақ, сондай акциялар, аукционларға қойылып, кішкентай суреттің өзі сондай қарап тұрсам, иә, біздер оларды аңлай алмаймыз. Я бірде расында да әуқай сурет, оны біз білмейміз енді. Жүді қымбат бақаға сатылып отқанын көреміз бізді. Көбінесе адамдар айтады, просто сурет қо, оны өзім амсыз білемен деген деймәністі айтады да. Оны неге ондай, сен асы ондай деп. Оны қандай, не дейді? Шетелерді көбінесе художниклерді, нандай көркем өнер, қол мінетін қадірлейді да. Хам художниктің көзқарасын көбінесе түсінің кірейді.
Ол жақта, а? Ала. Бізде бітті онша ондай түсінбейді. Енді біздерде де көркем өнерге, мәдениетке деген қызығушылықтар әзір-әсте күшейіп отырды. Себебі сырт елдерде қарайтын болсақ, сонда кішкене бір қосықшы концепт беретін болса, солай халықтың бәрі жабылып керек болса стадионларды толтырып, сондай қалып қошаметлеп қолдап-қуатлап атқанларын көреміз. Қазіргі уақытта біздерде де рауыншылық келді негізінде. Енді Апуай паркын айтатын болсақ, біздер сол өздеріміздегі Советский музейіне барған уақытымызда біздер сол суретлерді деп көріп-көріп өтіп кетеміз. Ал сол сырт елден келген адамдар болса, солай тұрады суретті қарап тұрады дейді. Сол бәлігін деп білмейміз енді не ойлап тұрған. Мысалы, сіз не ойлайсыз сол суретті бар, не үшін ұзақ уақыт телміріп тұрады осы суретке? Осы суретте мәнісі жатады арасында. Художник инсанға не затты жеткеріп бермекші болған ол сурет арқалы деп. Мысалы, ол суретті соққан уақытында, сызған уақытында художник сол уақыттағы нені көрсе жақ болады да. Ситуация, атмосфераны. Қандай деп. Соған қарап термиліп тұрасаң, азамас деп көресең, сол уақытқа түсіп қаласаң да заманға. Біздер соң үшін термиліп тұрамыз. Оны басқалар астенсе өтіп кетеді. Өзі негізінде біздер көп айтатын едік, қосық тыңлаудың өзі бір талант, өзі бір қосық тыңлаудың өзі бір өнер дейтін едік. Демек, ол суретті тамашалаудың өзі де бір өнер, талант. Демек, біздердің ондай өнеріміз жоқ екен, еле бер. Бірақ осы көрсетуімізге алдын Едіге есімді жігіт мейманда болды. Оның да сондай суретлерін көріп едік. Әсіресе бізде енді-енді қызығып жатырмыз, және де Гүлсінай деген қарындасымыз болды. Ол да өзінің суретлерін бізге көрсетіп, әсте-әсте, яғни бізде көріп-көріп, қызығушылық біздерде де болып отырды. Енді бұл өнерге деген жақындарыңызда қандай сізге сезімдер бар, я бірде сондай қолдау-қуатлау, бірде тосқынлық болды ма? Тосқынлық болмады. Көбінесе ата-анам қолдап-қуатлады. Алға баса бер, мила бер, әйтеуір, сіз білмеймін деп айтпа, көбінесе өзің харекет ет, ұмтыл деп. Ағайын туғанларда болса, не дейді? Қуанып бір көзі бір басқаша болып көреді. Ол біздердің ам аулетті не дейді? Құдөзінекілер шығып атқан екен ғой деп пайрам болып қалады таңнан. Достарыңыздың арасында қандай? Е, оларға бәрі өлмейді. Достарым енді қазіргі немісте көбісі енді құдөзінек қой, өзім оқып атқан немде. Олар өздері біледі ғой енді. Өздерімен бірдей болып қарайды да. Алдыңғы класслас болсын, не бірде сол лицейде оқыған группалас достарыңыз болсын. Олар хайран болады көбінесе. Сен қалай отырауға өтіп кеттің деп. Ол жақты неге адас жүрсең дейді көбінесе. Сондай ем талантың бар екен ғой деген гаптарым есті. Сен менің өзімді де себеп сондай таңғалу болды. Бұл қарындасымызды бір районда тұрғаннан кейін, бір мектепте оқығаннан кейін алдылар көп көргенбіз. Жол жөнекей болсын, сол мектеп коридорларында болсын дұстасқанбыз. Арасында да бұндай өнер бар екенін білмейміз. Әзір сол студиямызға келгеннен кейін, ау, сіз районның қызысыз ғой деп сол менің жаңа бір-бірімізге таңғалып қарасып тұрғанымыз бар. Енді бұл өнерден көзделген ең үлкен мақсат қандай? Бұл өнерден үлкен художник ағаларымыз, аталарымыз қосып сондай болған қалеймен көбінесе. Елі де ішін үйреніп, Қарақалпақстанның атын шығарғым келеді шетелдерге. Қарақалпақстаннан мынандай атлы художник шықты деп. Енді біздерде мысалы әр тараудың өзінің танықлы инсандары болады, құрметті инсандары болады. Біздер арасын айтсақ, менің өзім таналуым керек, бұндай суретшілік өнеріне жүрде қатты қызығушылығым күшлі емес. Бірақ ендігіден бұл әсте-әсте қызығып кетеміз, себебі қазір уақытта суретлерді көріп отырмыз. Сіздерде кімдер бар біздерде, яғни келін оларды да айтып өтіп кетіп, халқымыз білсін, қандай-қандай художниктер бар біздерде, танисыз ба? Художниктер, өзім ұстаздарым бар, бағана айтып өткендей. Қожа Мұрат Қазақбай аға, Нұрымбет Байрамбай. Және де көп. Қазіргі уақытта үйретіп отқан ұстаздарыңыз? Қазіргі уақытта үйретіп отқан Жалғас аға, сөйтіп Алишер аға өзім ұстаздарым. Қазақбайға да олам сабақ береді қазір. Қазір де сабақ беріп отыр сізге. Бұрын Жасыл Ауырайында жұмыс істейтін еді қазір университетте. Жақсы не оласың. Енді қазіргі уақытта сіз екі жақтың да өнерін көрдіңіз. Яғни осы өзіміздің елдің де және де Ташкенттегі ұстазды да көріп келдіңіз. Әрқайсысы әртүрлі етіп үйретеді.
Көп ұстаздан өттім, һәр қайсы өзінің жүнелісін үйретіп. Бұлайынша, көбінесе сурет салуда үйрету деген зат болмайды да. Мысалы, ұстазың үйрет сызып атса, сен оқып алуың керек та. Оның саған мынандай сыз дей берген менен, менге бар оның айтқан бойынша қонбайды да. Сен өзің оқып аласаң, мынандай сызу керек екен ғой деп. Сөйтіп-сөйтіп не аласаң. Мен аз көп, менше онлайн ұстаздың қолынан өткен шығармын. Һәр қайсы әртүрлі үйретеді. Олардың тәлімлері бір-біріне қарама-қарсы келіп көрді ме сол уақытқа дейін? Яғни ана ұстаздың айтқан мына ұстаз ондай болмайды деп. Ауа, көп көрді. Сіз неғыңыз қандай жол тұттыңыз? Мен өзіме қолайлы жағын не қалдым. Өзіме ұнаған ұстаз ұсы дұрсау деп. YouTube-лардан көргенімде де сол мұғалімдікі дұрыслау болды да. Содан кейін сол мұғалімдікі не қалдым, қабылдым. Енді бұл тарауда іздену жолы қандай болады? Мысалы, қосымша жазатын мысалдар көп кітап оқу керек дегендей. Және қосықшылық өнеріндегілер нота үйрену керек терең, және құлас сондай-сондай, сізде қандай? Біздерде көбінесе жаңдай табиет қойнына шығып, реңлерді көбірек аңлай аласа, содан сурет сызу керек. Мен де ұстазларымыз көбірек шығарма, кітап оқын дейді, мен өзім кітап оқуға қызықпаймын. Бірінші бетін оқып болғаннан кейін уже ұйықтап басылаймын, көзім ұйықтап қаламын, ар жағына кітап оқи алмаймын. Содан кейін көбінесе интернетте ізденемін. YouTube-лардан көремін, шетелдің художниктерін, өзіміздің художниктерін сызғанларын. Соныменен ізденемін. Негізі YouTube-та да ондай сабақтылар бар ма? Ауа, сабақтылар бар. Көбінесе художник. Сабақтылық болғанда өзінің сызған суретін бастан аяқ әстен көрсетеді. Бір 2 сағат, 3 сағатлық. Соны ерінбей көресіз. Ауа, енді әрбір деталы не ғой, керек қой, пайдалы ғой. Күтте бір минуты өтіп кетсе, уже ана жерін қандай реңдер қосты, ана жерін қандай тип өзгертіп тастады деп ой кетеді. Сонымен үйрену керек. Дұрыс, негізі тән алған өзі үлкен мәртелік. Әзіргі уақытта кітап оқымаймын деген нәрсе ұят нәрсеге айналып, ұят емес нәрсеге айналып қалды ғой. Себебі әзір кітап оқимын десең, о, бар екенлі деп кітап оқитын адамға таңғалдырумен қарайтын заман келді әзір. Бірақ дегенменен сонда да әр нәрсенің орны бөлек. Әзізлер, сізге де тағы ұлыма экран алдында бәршесіне мәслихат берген болар едік. Инсан рухиятына азық беру керек, ол кітап арқалы болады. Интернетте болады, дұрыс интернеттен де көп зат үйренуге болады, бірақ бәрібір кітап оқығанның жолы бөлек.